Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – аппендицит. Сабақтың мақсаты – соқыр ішектің құрт тәрізді өсіндісінің жедел қабынуы кезінде пайда болатын клиникалық симптомдары және емімен танысу. Сабақтың міндеті – алған білімдерін практикада қолдануға үйрету. Сабақтың жоспары – соқыр ішек және оның қызметі. Аппендициттің этиология, патогенез және клиникасы, аппендициттің емі, операциядан кейін болатын асқынулар. Бүгінгі сабағымызды бастамас алдын, өткен тақырыпты қайталап өтейік. Без алдыңғы сабақта ұйқы без ауруларын өткен болатынбыз. Сол тақырыпты практикаға түсіру мақсатында берілген сұрақтарға «я» немесе «жоқ» жауабы арқылы жауап беріңіздер. Бірінші, ұйқы безі эндокриндік және экзокриндік қызмет атқарады. Сіздің жауабыңыз. Жауап беріп болған болсаңыз, дұрыс жауаппен салыстырайық. Иә, дұрыс. Ұйқы безінің қабынуы холецистит деп аталады. Жауап беріп болған болсаңыз, дұрыс жауаппен салыстырып көріңіз. Жоқ, холецистит деп аталмайды. Ол панкреатит ауруы. Үшінші, созылмалы панкреатит көп жағдайда жіті панкреатитке ұласып кетеді. Иә, немесе жоқ. Жоқ. Ұйқы безі кистасы, ол созылмалы ұйқы безінің асқынуы. Сіздің жауабыңыз. Дұрыс жауаппен салыстырып көріңіз. Ұйқы безі обырында ауру бірінші-екінші сатысында анықталса, науқастар 60% жағдайда айығып кетуі мүмкін. Иә, дұрыс. Енді бүгінгі сабағымызға оралайық. Құрт тәрізді өсінді. Құрт тәрізді өсіндінің ұзындығы мен орналасу қалпы көп өзгеріп отырады. Орташа ұзындығы 8,5 см-ге тең. Алайда 2% жағдайда ол 3 см-ге дейін қысқарады. Құрт тәрізді өсіндінің болмауы өте сирек кездеседі. Оның орналасуы соқыр ішекпен тығыз байланыста болады. Құрт тәрізді өсіндінің қанмен қамтамасыз етілуі. Ол жоғары шажырағай артериясы арқылы, артерия мезентерика супериор арқылы жүзеге асады, және де мұқынтоқ ішек артериясы, артерия илия колика, және де аппендикулярлы артерия, артерия аппендикулярс арқылы қанмен қамтамасыз етіледі. Аппендициттің абрикос бойынша жүктелуі. Бетке және катаральды, яғни 6-12 сағатта дамитын аппендицит болады. Флегмонозда аппендицит болады екінші, ол 12-24 сағат аралығында дамиды. Флегмонозның өзі жай, флегмонозды жаралы, апистемозды ірің қабырғаға таралған түрі болады, ірің қуысқа таралған түрі болады, және де флегмонозды перфоративті түрі болады. Тағы да бір түрі аппендициттің ол гангренозды деп аталады, яғни ол 24-28 сағат аралығында дамиды. Гангренозының өзі біріншілік және екіншілік болып бөлінеді. Олар өз кезегінде тесілген және тесілмеген болып бөлінеді. Аппендициттің клиникасы. Науқаста ауру сезімі басында әлсіз, анық емес. Сосын 1-3 сағаттан кейін науқас өзін жаман сезініп, бүкіл іш аймағында ұстама тәрізді ауру сезімі пайда болады. Науқас оң жағымен жатса, құрт тәрізді өсінді іштің бүйір қабырғасына жанасқан кезде ауру сезімі басылады. Көбінесе құсу, тәбеттің төмендеуі, дене қызының көтерілуі, бетінде жеңіл гиперемия, ауыздың құрғауы жоғарылайды. Ұстаманың басында температура 37,2-37,8 градус болса, уақыт өте келе ол 38 және де одан да жоғары болады. Температура көтерілуіне байланысты пульс те жиілейді. Түшкіргенде, жөтелгенде, құрсақ қуысында ауырсыну сезімі, құрсақ бұлшықеттері дем алған кезде бірден түсіп кетуі байқалады. Іштің ауырсынуы көпшілігімізге таныс симптом. Тағамнан уланудан бастап, диарея, соқыр ішектің қабынуы да себеп бола алады. Соқыр ішек оң жақ мұқын аймақта орналасқан кішкене өсінді. Ал оның қабынуын аппендицит деп атайды. Ал оның бір ғана емі бар. Ол ота. Бір уақыттар аппендиксті қажетсіз мүше деп те айтқан. Кейбір елдерде жаңа туылған сәбилердің барлығының соқыр ішектерін алып тастап та отырған. Шындапта, соқыр ішек қажетсіз мүше ме? Оның қызметі қандай? Осы сұраққа жауап іздеп көрейік. Американдық Хизер Смит бастаған бір топ биолог соқыр ішектің құрылымын
және жұмысын зерттеді. Және келесі тұжырымға келді. Лимфоидтық тіндердің концентрациясы соқыр ішекте өте жоғары. Ал бұл тін иммундық жүйенің құрылуына қатысады. Және ішектегі пайдалы бактериялардың өсуіне себепші болады. Және ағзаға зиянды инфекциялар түскен кезде пайдалы бактериялардың бір бөлігі осы соқыр ішекке барып тығылады. Және кейін сіздің тез жазылып кетуіңізге өз септігін тигізеді. Қорытындылай келе, соқыр ішектің пайдасыз мүше емес екені анықталды. Ол біздің иммундық жүйемізге қатысады. Және пайдалы бактериялардың қоймасы. Егер сіздің соқыр ішегіңізді алып тастаған болса, еш уайымдамаңыз. Себебі ол денсаулығыңызға үлкен зиян тигізбейді. Тек қана инфекцияны жұқтыру қаупі болмашы ғана артады. Және ауырғаннан кейін ішектен пайдалы микрофлораларды жуып шығу салдарынан қайта қалпына келу үрдісі сәл ұзақтау болады. Аппендициттің асқынулары. Асқынулар үш себептен дамуы мүмкін. Олар: бірінші, диагноздың кеш қойылуына байланысты операцияның кеш жасалуы; екінші, хирургиялық техниканың ақауларына байланысты пайда болған асқынулар; үшінші, белгісіз себептерден пайда болған асқынулар жатқызамыз. Яғни аппендициттің асқынулары, олар: перфорация, аппендикулярлы инфильтрат, перитонит, қақпа венасының тромбофлебиті және де аппендикулярлы абцесс. Осылар аппендициттің асқынуларына жатады. Енді бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында берілген кестеде қарасаңыздар, аппендицит, холецистит, панкреатит аурулары берілген. Бұларды клиникалық жағдайларынан бір-біріне ұқсас жерлері болғандықтан сіздер осы берілген кестені үш ауруды бір-бірімен салыстыра отырып толтырасыздар. Ситуациялық есептер. Бірінші есеп. 45 жастағы ер адам 4 тәулік бойы ауырады. Оң жақ мұқнай аймағында жайылған асқазанда ауырсыну сезімі басталады. Қызуы 37.2 градус. Қан анализінде лейкоцит пен сойы жоғарылаған. Дәреті бар қалыпты. Сұрақ. Диагноз қойыңыз, зерттеу тәсілдерін атаңыз. Екінші есеп. 50 жастағы науқас стационарға аппендикулярлы инфильтрат диагнозымен түсті. Сұрақ. Дәрігердің тактикасын атаңыз. Аппендектомия жасау мерзімі қашан? Үшінші есеп. 29 жастағы ер адам оң жақ мұқын аймағында ауру сезіміне шағымданады. Қарап тексергенде Ситковский, Ровзинг, Раздольский симптомдары оң. Науқасқа операция жасалынды. Сұрақ. Аталған симптомдар қандай ауру кезінде анықталады? Науқасқа қандай операция жасалынды? Операциядан кейін дамуы мүмкін асқынулар. Сабақты қорытындылау сұрақтары. Бірінші сұрақ. Соқыр ішектің құрт тәрізді өсіндісінің қабынуына тән белгілерді атаңыз. Екінші сұрақ. Аппендициттің балаларда, екі қабат әйелдерде және қарттардағы клиникалық ерекшеліктері қандай? Үшінші сұрақ. Аппендициттің асқынуларын атаңыз. Төртінші сұрақ. Абрикос бойынша аппендициттің жүктелуі. Бесінші сұрақ. Аппендицит кезінде жедел жәрдем шаралары. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздер осы сабақтан өздеріңізге не алдыңыздар, осыны кері байланыс арқылы білдіріңіздер. Сау болыңыздар.